Сәлем достар, сіздермен бүгін осындай керемет дәмді болып шығатын қуырма лағман жасайтын боламыз. Дәмі өте тіл үйірердей керемет болып шығады. Енді ең алдымен біздерге осындай сом ет керек болады. Етімізді жақсылап, кішкене ірілеу, бірақ жұқа етіп осылай видеода дәл көрсетілгендей жақсылап турап аламыз. Жіңішке болуы қажет. Менің видеомды соңына дейін қарап, тіркелмеген жандар болса тіркеліп, өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Ал етімізді осындай жұқа етіп турап болдық. Енді оған бір кішкентай қасықпен тұз, қара бұрыш, аздап қызыл бұрыш, үшеуін жақсылап араластырып, өз қалауларыңызға бойынша басқа да дәмдеуіштер қоссаңыздар болады. Мен осы үшеуін қолдандым. Содан соң кішкентай қасықпен 3 қасық бөлме температурасында тұрған суымызды жақсылап араластырып аламыз. Енді бізге соевий соус керек болады. Соевий соусымыздан да көз мөлшерінде өлшеп құйдым. Үшеуін жақсылап араластырып, енді тарелкамен немесе крышкамен жауып қойсаңыздар болады. Жарты сағаттай тұруы қажет. Енді осындай пекинский капустамызды жұмсақ жерін алып тастаймыз, тек қатты жерін ғана қолданамыз. Осылай барлығының қатты жерін ғана алып аламыз. Осылай екіге бөліп, қиғаштап тураймыз, кішкене ұзынша етіп, қиғаштап, дәл видеодағыдай көрсетілгендей ұзынша етіп турап аламыз. Міне осылай болуы қажет. Енді осындай тәтті бұрыш, мен тәтті бұрыш қолдандым. Сіздер ашты болуын қаласаңыздар, ашты бұрыш қолдансаңыздар болады орнына. Мен тәтті бұрыш қолдандым. Тәтті бұрышымызды да осылай жақсылап, жаңағы капустадағыдай дәл қиғаштап, жіңішке ұзыншалап турап аламыз. Турап болдым. Енді мен осындай 3 сарымсақ қолдандым. Бұны да кішкене ірілеу етіп, бұны да майдалап турап аламыз. Сосын бір пияз қолданамыз. Бір пиязды майдалап турап аламыз. Видеода түспей қалыпты, ренжімейсіздер. Енді осындай қызып тұрған қазанымызға 200 мл сұйық майымызды құйып, майымыз қызып шықты. Енді осындай жаңағы манеровать алған етімізді жақсылап қуырып аламыз. Тұзды кішкене дәміне қарап қосыңыздар, өйткені соевий соуста тұз бар екенін естен шығып кетпесін. Жақсылап қызарып, қуыртып алып, үстінен жаңағы бір кішкентай бір бөлек пиязымызды салып, мен осы пиязымды майдалап турап алғаным видеоға түспей қалыпты, ренжімейсіздер. Енді осы пиязымызды салып, жақсылап қуырып, тағы да соевий соус көз мөлшерімен, тағы да жақсылап араластырып, қызарғанша қуырып аламыз. Енді қызарып қуырды. Енді жаңағы тәтті бұрышымызды, оны да жақсылап кішкене араластырып қуырып аламыз. Содан соң сарымсағымызды қуырып алған соң капустамызды саламыз. Сіздер өзінің лағманның дәмдеуіші болса, соны салып жіберсеңіздер болады. Менде лағманның дәмдеуіші болмағандықтан салмадым, бірақ өте керемет дәмді болып шықты. Мен осындай паприка қолдандым. Тағы да кішкене тұз и томат пастасын қолдандым. Сіздер помидор қолдансаңыздар да болады. Кішкене қызарып тұру үшін томат пастасын қолдандым мен. Осылай жақсылап қызарып қуырып алған соң, үлкен қасықпен, ас қасықпен 3 қасықтай су құйдым.
менде осындай лагман, менде дүкеннің лагманы. Осылай жақсылап майда бөлшектерге турап аламыз. Енді жаңағы салмамызға лагманды салып, оны жақсылап араластырып аламыз. Барлық жеріне майы, жаңағы салмасы араласқанша жақсылап араластырып, оны да жақсылап қуырып аламыз. Мен примерно 5-6 минуттай қуырып алдым. Өте керемет болып шықты. Бізде дайын болды лагманымыз. Міне өте керемет біреу болып шықты. Енді мен үнемі лагманды осылай жасайтын боламын. Сіздерге де кеңес беремін. Осылай жасап көріңіздер, өте керемет дәмді болып шығады. Сатып алмай, үйден де жасап, бала-шағаларыңызға жасап беріңіздер. Өте керемет дәмді болып шығады. Осылай жақсылап тарелкамызға салып, міне осылай керемет болып шықты. Өте керемет, тіл үйрердей. Сіздер де жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, ұнап жатса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер.